Көк дегенде, көк өрікті, көк өріктің сабағы ау. Тиктоктан мынандай сұрақ шықты да: тангенс 45 градустың мәні қанша? 1. Қой, е, Гуглдан көрейінші қазір. Йо, дұрыс. Енді ағаң мат академияда оқып жатыр ғой. И онда тағы бір сұрақ қоямын: үшбұрыш қабырғасын қақ бөлетін кесінді? Медиана. Әйбе, қаяқтан біліп жатсың? Енді ағаң мат академияда оқиды ғой, Ерік Ахметов ағай үйретеді. Ең бастысы, үйде жатып оқи бересің ғой телефонмен, любой жүр ғой. Главный, онлайн оқытады ғой. Сен де жүре бермей қатыссай, оны оқисың ғой сен, ә? Қатысамын ғой. Сен неғып маған сұрақ қойып отырсың? Саған қояйыншы: үшбұрыштың неше бұрышы бар? Ал, айтшы. Ал, телефоннан көрмейтін шығарсың енді. Білмеймін. Йо, соны білмей жатырсың ба? Тупой, өзің пульт, домбыра, огород, кілем, қозапая, макарон, памперс, қамыс, кәкпір, жигули. Қатысам. Сонша ұрысып тастаған не? Қатыс, құр жүре бермей. Үшбұрыштың неше бұрышы бар екен білмей. Ой, көк өрікті дегенде, көк өрікті.